Ұйқыларынан енді оянған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Ішіп отқан шайларыңыз дәмді болсын. Ал біздің студияда тағы да мейманымыз бар. Таныстыра өтейін, өлкетанушы Роза Баянқызы. Саламатсыз, Роза апай, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қасиетті Рамазан айы қабыл болсын дейміз. Мінекей, жалпы бүгінгі біздің тақырыбымызды жақсылап ақтарып беретін өзіңізден артық облыс көлемінде ешкімді таппадық, сондықтан да сұрақты өзіңізге қойғымыз келіп отыр. 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні екенін баршамыз жақсы білеміз, бірақ неліктен дәл осы күн екенін өзіңіз түсіндіріп берсеңіз. Рахмет. Біріншіден, бұл тақырыпты менен артық білетін әрине неше түрлі біздің ғалымдар бар, бірақ дегенмен мен енді өз деңгейімде. Біріншіден, бұл күнді неге осылай біздер қастерлейтініміз. Тәуелсіз Қазақстанның ең бірінші қабылданған заңдарының бірі, кәдімгі заң, Конституцияда жазылған заң. Заңдарының бірі 1993 жылы 14 апрельде қабылданған заң о реабилитации жертв массовых политических репрессий деген. Демек, саяси қуғын-сүргін құрбандарын реабилитациялау туралы заң бұрынғы Кеңес одағының көлеміндегі 15 республиканың біреуінде, жалғыз бізде тәуелсіздікті жаңа жариялаған мемлекетте 1993 жылы заң болып қабылданған. Ал енді 1997 жылдан бастап Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 31 мамыр осы нәубет күнін еске алу деп тағайындалды. Биылғы жыл біздер негізі осы нәубет жылдардың біздер 1937-ін атамыз. 37-тен санағанда 80 жылдық және 31 мамырды осы күн ерекше күн деп аталған жарлыққа биыл 20 жыл толып отыр. Биылғы бүгінгі күн өзгеше даталармен сондай арайланып тұр. Түсінікті. Қазір қарап отырсақ, баршамыз бүгін мінекей әкімшіліктер автобустар тағайындап, сонда Түйетөбенің басына барып, ескерткішке барып, тағзым жасап, сол жерде Құран оқытылып бұйыртса, гүл шоқтарын қоямыз. Неліктен дәл осы Түйетөбенің басына дәл осы жерге ескерткіштер қойылған? Өте жөнді сұрақ болды. 1980 жылдары бір студент Пригородный деген елді мекеннің маңайынан мал жайылып жүрген жерлерде бір мықты сондай адам қорқатындай бір воронкалар бар, сайсалалар. Соның түбінен таңғажайып заттарды тауып алады. Өздері таныс сияқты. Мысалға, кошелек кәдімгі, сосын көзілдіріктің оправалары, зубная щетка, сондай бір күнделікті пайдаланып жүрген заттар. Бірақ олар біртүрлі өзгешелеу болады, және енді тап сол 80 жылдардағы дүние емес. Ол барады да оны милицияға апарады. Зерттеулер көрсетеді. Ақтөбе маңындағы көптеген жерлердің ішінде тап сол Түйетөбенің 3 үлкен ойыстың шетінен 37-50 жылдары көп адамдар атылған болса керек. Себебі сол жерден сайдың ішінен табылған бас сүйектер, черептар, олардың көбі именно арт жағынан оқ тиген екен, затылық. Содан сол жерге ескерткіш қоюды қарады, ал ескерткішке бастама болған Хасанов Бердалағай. Хасанов Бердалағай, оның әкелері, аталары бай болды, не болды деп қуғын-сүргінге ұшыраған адам, соның бастамасымен Ақтөбе облысы халық болып жиналып, артынан бізді үкімет қолдап, сол Түйетөбенің басына қазақтың баяғыдағы қорымдарға қойған сынтасы тектес қылып ескерткіш қойылды. Жылда сол жерге горакематтың, облакематтың алдынан автобустар Ақтөбе халқын алып барады. Осы Түйетөбедегі ескерткіштерге тек ақтөбеліктер
Ана атылған ба екен? Жоқ, әрине. Әрине, қазір біздер мысалға не нақты санды білмейміз. Негізі Ақтөбе облысы бойынша 7000-ға жуық адам қуғын-сүргінге ұшыралған екен. Оның ішінде 1600-дей атылған екен. Ал бірақ Түйетөбенің маңында болсын, қаланың басқа жерлерінде болсын, атылған адамдар тек қана ақтөбеліктер емес, тек қана қазақстандықтар емес. Мысалға. Шетелден де келгендер бар, иә? Мысалы, сіздің ұсынып отқан суреттеріңізде... Мысалға, мінеке, мына бір суретте Словенияда тұратын, ана арғы суретте Леон Бернитич деген адам. Оның әкесі Рудольф Бернитич 1914 жылы коммунистер партиясына қосылып, содан ол 30 жылдары қуғын-сүргінге ұшырап, Москваға келіп, 3-ші интернационал құрамында жұмыс істейді. Ал артынан 37 жылы ол айдауға Қазақстанға кеткен екен. 1995 жылы оның баласы Леон, кіші баласы, өмір бойы әздеп әкесін, әкеңнің қабары Қостанайда жатыр дейді. Апрель айында 95-дің Қостанайға келсе, жоқ Ақтөбеден дейді. Ақтөбеде түнде келген Леонға таңертең біздің КНБ сол бойда документі тапсырды. 37 жылы ноябрь айында Рудольф Бернитич Ақтөбе маңында атылған екен деп. Осы жерден табылды, иә? Иә. Сол кездердегі мысалға көптеген қуғын-сүргінге ұшыраған адамдар негізі Қазақстан бойынша 100 мыңнан астам деп тұр ғой, 103 мыңнан астам деп. Солардың ішіндегі енді мықты керімдей бүкіл Совет одағына 15 республикаға еңбек сіңген адамдар болған біздің ақтөбеліктер. Мысалға Қазақстанның генеральный прокурор Атаниязов Мырзағұл. Атаниязов Мырзағұл ол деген кәдімгі СССР көлемінде, Совет одағы көлемінде, Совет национальностьте істеген адам. Мысалға. Ал енді Атаниязов Мырзағұл сотталып кеткеннен кейін бүкіл прокурорларды, мысалға біздің Ақтөбе облысында Қарабұтақта Мақашев Қадырбай деген кісі прокурор болады. Ол да айдауға кетеді. Оның әйелі Зеріп апай 8 жыл Долинка деген Карлактың бөлшегі Алжирдің Долинка деген ауылында 8 жыл отырып келеді. Ол отырып келгенде мынадай жағдайды естиді. Оларды ұстап кеткеннен кейін қалған 2 баласы, ұлы, кішкентай ұлы 1,5 жылдан кейін дүние салған, қызы 3 жылдан кейін өліп қалған екен. Зеріп апайды 1997 жылы, 98 жылдары біздер телевизордан көрсетіп жүрдік. Өмірі осындай қиындықпен еткен. Ал мысалға, сол Атаниязов сотталғаннан кейін прокуратурада істеген біздің Хромтау ауданынан Қапин Сабыр деген кісі, ол енді сотталып кетеді, жоқ болып кетеді. Ал оның ағасының Әмір дегеннің қызы барып Алматыда ағасының үйінде оқиды ғой. Енді оны да, қазақша енді ағасы, оны да қуғын-сүргінге ұшыратып, Батима апайды Ақтөбеге жібереді, поднадзор НКВД дейді ол кезде. Күнде барып, милицияға барып, жаңағы көрінеді екен. Мен осы жерде жүрмін, ешқандай қасірет жасаған жоқпын деп. Сонда Бати апай жылап отырып айтатын еді. Ойпырмай, милицияға барғанда отмечать етуге. Тек бейдеп отырамыз дейді. Шашымыздан тартады, тебеді, шымшиды, ұрады дейді. Тек қана, ой құдай-ай, тек әйтеуір абыройымды төкпесе болар еді. Абыройымды төкпей аман шықсам деп. Қыз, 16 жасар қыз ойлайтын көрінеді. Ол апай күні кеше ғана осы 2001-2 дүние салды. Мысалға, жаңа сіз айттыңыз, о жерде тек қана ақтөбеліктер ме деп. О жерде кім жатқанын анық әрине айта алмаймыз. Ал бірақ ақтөбеліктерден қуғын-сүргінге ұшыраған неше түрлі ұлттың адамдары болды. Мысалға, 1912 жылы біздің Ақтөбеде татарлар бірінші рет сабантой өткізеді. 12 жылы. Сонда сабантой өткізгенде Ақтөбе басшылығы, әкімшілік 4 көпестерді атайды. Осылар сабантойға мықты демеушілік қылды, спонсорлық қылды деп. Солардың ішінде мысалы Давлатказин деген фамилия бар. Ал енді біздерге
біздің музейге түскен бір тізімде біздің Ақтөбе облысында қуғын-сүргінге ұшыраған қарапайым адамдардың тізімінің ішінде Далатқазин Ғаббас Мұсаевич деген татар бар. Мысалға. Мінекей. Енді бұл Далатқазин Ғаббас, ол яғни енді осы Ақтөбеде туып өсіп тұр ғой. Оның әкесі 12 жылы көпец болса. Мысалға. Ал және бүкіл Қазақстан, соның ішінде Ақтөбе облыста дүниежүзілік лагерь сияқты болып кетті ғой. Мысалға, Бандровский Борис Владимирович деген дворянин, офицер. Сол әуелі 30 жылы қудаланады, одан кейін Петербургқа қайтып бар шамалы жұмыс істейді, бірақ артынан оның әйелін қудалайды. Сонымен олар Ақтөбе облысына келіп, сосын артынан Ақтөбе қаласында жаңағы күнде милицияға барып хабарласып жүретін болады. Мысалға. Қарап отырсақ бізге бір кино сияқты. Иә, Бандровский Борис Владимировичтің үлкен баласы Владимир, ол жоқ болып кетеді. Ал кіші баласы Глеб осы Ақтөбеде біздің нені барған болатын, обланын басқарған болатын, мысалға. Мысалға. Енді жаңағы қуғын-сүргінге ұшырағандар тек қана саясатты адам емес. Мысалға, мәдени қызметкерлерде. Ахмет Жұбанов филармонияны ашқан кезінде Алматыда, ол енді көптеген басқа жұмыстарды істеп жатыр. Ал енді филармонияны басқаруға, кәдімгі директор болып, мына қағаздарға қол қою үшін, ол өзінің Мартуктағы жақсы білетін домбырашы Қамбар Медетов шақыртып алады. Қамбар Медетовтен Затаевич мысалға бір күйді жазып алғанда оны бидеп атайды. Ақсақ құлан Жошы хан дейді. Мысалға, осы пластинка бар, Ақсақ құлан Жошы хан деп аталған. Ал енді Қамбар Медетовті соттап жібергенде, ұлтшыл дейді ғой Екібастан, ұлтшыл деп соттап жібергенде Ту-Сибирьға, ол бір хат жазады, мен домбырамды жіберіңдерші деп. Аллах бір. Екінші хатында тағы жазады, домбырамды салып жіберіңдерші. Какой-то. Ол хат тіпті шықпағанда шығар. Ал енді үшінші домбырасының үйдегі әйелі мықты қиындыққа неткен кезде сатып жіберген екен бір танысқа. Содан көп жылдар өткеннен кейін оның күйеу баласы Қамбар Медетовтің үлкен қызының күйеуі со домбыраны тауып алып, ана кісіден сатып алып, қазір ол Алматыда біздің қазақ тілін мықтап зерттеп жүрген Рахманқұл Бердібаев ағайдың үйінде Қамбар Медетовтің күйеу баласы, оның домбырасы тұр. Сақталған яғни, сақталып тұр. Жаңа айттық, біздің Ақтөбеде көптеген адамдар болды деп. Солардың ішінде мысалға Долинкадан шығып, на поселение дейді, сол жерде отырасың, күнде милицияға барып отмечаешься деген. Мысалға Сергей Кукуруза деген украинец. Украин Сергей Кукуруза, ол біздің Ақтөбе облысындағы ең бірінші графика өнерін бастаған адам деу болады. Осы кісі иә? Ақтөбе облысында. Кукуруза Сергей. Жалпы енді қысқаша айтқанда. Қысқаша айтқанның өзінде осылай жеткізіп жатырмыз енді. Енді осы негізі қуғын-сүргінге ұшырап, елімізді түбінде әйтеуір ел болып қаламыз деп сенген ғой. Мысалға, Құдайберген Жұбанов. Біздің Мұғалжар ауылында Қосуақтанда өскен Құдайберген Жұбанов. Енді осы кісіні неге соттағанын анық білмеймін мен. Мысалға, бірақ менің өзім ойым. 35 жылы біздің Қазақстанда үлкен мәдени қызметкерлердің съезді болады. Сол съезге ол мынадай доклад жасайды. О возникновении музыкального жанра казахского күй дейді. Сонда ол ұлтшыл болып тұр ғой. Әй, күйді сен немене? Тіпті дүние жүзіне қосып отырсың деп. Ал енді тәуелсіз Қазақстан қазір біздер сол күйді ЮНЕСКО дүние жүзілік, халықаралық, өшпес мәңгілік мирас қылып жазған жоқ па? Всемирное наследие культуры и человечества деп біздің күйіміз жазылып тұр ау. Және Құдайбергенді мүмкін еще ол жаңағы съезді дайындап атқанда газеттерге көп мақала жазады. Бір мақаласы Абай классик казахской литературы. Ойбай, Құнанбай байдың феодалдың баласы қалай ол деп жазасын деген
болуы мүмкін. Енді Құдай берген қорытындылап өтсек осы бір әдемі сөзіңізбен. Иә, Құдай берген мысалға ұсталып кеткенінде оның үлкен балдары Мүслима, Ақрап, Есет кілең түрмеге барып тұрады екен. Әйтеуір бір күні олардың мамасының ақ шытор орамалға орап берген кастрюліндегі тамақ әйтеуір жетсе керек. Себебі кастрюль анау шытор орамалмен бірге келеді, оның ішінде өзінің бет орамалын салады. Және қай жерде екенін білмеймін, әйтеуір мүмкін соған салып жіберген болар. Құдай берген Жұбановтың мынадай бір жазып кеткен сөздері бар екен. Қапа боп қайғы шекпе қайран анам, елдегі қатар құрбы болсын аман. Мал ұрлап кісі өлтірген жазығым жоқ, тағдырдың зорлығына бар ма шарам. Бір басты, екі аяқты болса адам, кез келмек бірде жақсы, бірде жаман. Бұл күнде тозған озып, толған солып, түсіп тұр басымызға қыңыр заман. Ойлама, су түбіне кеттенді деп, қайтпайтын сағатына жеттенді деп. Тәңірім өміріме саулық берсе, жақсылық күн барына етпей білшек. Бәрекелді. Көп рахмет, Роза апай. Көп рахметіміз айтамыз, арнамызға келіп көптеген ақпараттар айтып, біздің жалпы халқымызға көптеген ақпарат жеткізген үшін алғысымыз шексіз. Аман жүріңіз, денсаулығыңыз жақсы болсын. Осы студиядан әрдайым сізді көргіміз келеді. Рахмет. Ендеше қымбатты көрермен, қазір бізде жарнама, сосын ақпараттар топтамасы бағдарламамызды одан әрмен жалғастыратын боламыз.